Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің бірінші орынбасары Саледат Қайырбекова Семейге жұмыс сапарымен барып, болашақ медицина мамандарын ауылға барып жұмыс істеуге шақырды. Оның айтуынша, жас мамандар ауылда жүріп, кәсіби біліктілігін арттыруға мүмкіндік алады. Сапар барысында вице-министр медициналық орталықтың кардиохирургиялық бөлімінің жұмысымен танысты. Мұнда вице-министрге жаңа құрылғылар мен оңалту палаталары көрсетілді. Сапарының соңында медициналық университет студенттері мен оқытушылар құраммен кездесті. Онда әлеуметтік медициналық сақтандыру жөнінде сөз болды. Ертең вице-министр Өскеменде болып, сондай-ақ ауыл дәрігерлерінің де жұмысымен танысып қайтпақ. Я буду обращаться с призывом к нашим. Мен студент жастарды еңбек жолын ауылдық жерден бастауға шақырамын. Яғни өздерінің туған жерлерінде тәжірибе жинақтаулары қажет. Бұл үлкен тәжірибе. Бұл олардың кәсіп қойлығын арттырып, маман ретінде бәсекеге қабілеттілігін арттырады.